Басымызға бақ қонған, Алла қалап, бақты бағалаған, ол да ғажап. Аспан асты, жер үсті тойғып жүрген. Ассалаумағалейкум, арда қазақ. Армыстар, құрметті той сүйер қауым, патша көңіл қазақ жұрты. Бүгін шаңырақта той, олай болса сіздердің қошеметтеріңізбен бастаймыз. Сіздердің қошеметтеріңізбен ортаға шаңырақ жүргізушілері Нартай мен Мейрамгүлді қарсы алайық. Қошеметтеріңізді аямаңыздар. Рахмет. Дүниені көрсетпеген осы еді, осында көрдік енді, жақсы. Құрметті көрермен, құмының оны құйма алтыннан қымбат қазақ елі. Бүгін жұма, сағат 15:30, біз тікелей эфирдеміз, шаңырақ бағдарламасы. Енді асаба бекерге тізгін алып жатқан жоқ, бүгін той туралы сөйлеспекпіз. Ысырап дейміз, басқа дейміз. Бүгінгі бағдарламаның жүргізушілері біз, Нысыпым, Нартай, әкем Атаралбай және менің әріптесім Мейрамгүл Мәдәлі. Арма, ардақты көрермен, той халықтың қазынасы дейміз, той қуаныш пен шаттықтың ордасы деп те жатамыз. Ендеше жаз бойы той тойлайтын тойшыл қауым шаңырақта бүгін үйлену тойының шығынын есептеп той трендтерін бірге талқыласақ дейміз өздеріңізбен. Иә, 12 айда 13 той бар дейді қазақ. Той десе қубас домалайды дейді. Той тойлаған жан сүйетін халықпыз ғой, бірақ әр нәрсенің реті бар, мөлшері бар. Француздар айтпақшы, мөлшерден асқанның бәрі у дейді. Ендеше бүгінгі тақырыпқа тұздық болсын, алдымен бейне сюжетке назар аударайық. Қазір тойды қалың қонақсыз, дүркіреген шоу бағдарламасыз елестетпейтін болдық. Той болады дегеннен ақ қымбат көліктер жалданып, жастар кортежбен түрлі әрекетке барады. Соңғы кездері мейрамханаға лимузинмен кіру сәнге айналды. Оны жалдау сағатына байланысты қымбаттай береді. Бүгінде тортқа қарап тойдың деңгейін анықтап жататындар бар. Жуырда ғана желіде қызу талқыланған 179 мың доллардың тәттісі соның дәлелі. Тойлар барысында түрлі астамшыл әрекеттер кездесіп жатады. Мәселен, шоу бағдарламаларға қымбат жұлдыздарды шақыру, тойдағы кортедж, залда сәндеудегі ысырапшылдық. Қазір той залын тірі гүлдермен безендіруде сәнде. Қарапайым тойбастардың өзі қазір әркімнің көңіліне қарап берілетін жеке сыйлыққа алмастырылған. Тапсырыс берушілер барлық мүмкіндігімен байлығын тойда көрсетіп қалғысы келеді. Мүмкін ысырапшылдық біздің болмысымызға әбден сіңіп кеткен шығар. Қазақтың тойына келіп ән шырқаған Тимоти көптің есінде әлі бар. Алайда оны шақыру қалтаға едәуір салмақ салатыны жасырын емес. Ресейлік рэпердің тойыңызда ән салу үшін кем дегенде 100 мың доллар жұмсауыңыз қажет. Қазақстандық бұл жұптың тойына бір әні 20 мың доллардан кем түспейтін басқа әншілер де келді. Бір жылдары қазақ қызының француз жігітіне ұзатылу тойында біздің астамшылдыққа шетелдіктер таң қалып кеткен есімде. Шақырылған қонақтардан бастап құдаларға берілетін сыйлықтарға дейін тым көп еді. Менің білуімше, Астанада ең қымбат деген мейрамханада той жасау адам басына 35 мың теңгеден келеді. Әрине, арзандар табылады. Мәселен, 10 мың теңгеден 100 адамға тапсырыс берсеңіз, тойға 2,5 миллион теңгені қалтаңыздан шығару керек болады. 250 мың доллардың көйлегін киіп ұзатылған Айсәуле Бақытбектің тойы есте қалды. Әлемнің атақты дизайнерлерінің киімін киген бойжеткеннің аяқ киімінің өзі арзан дүние емес екені көрініп ақтыр. Танымал продюсердің қызы той көйлегін Парижден іздеп келген. Ал мереке бірінен соң бірі жарыса ән айтқан қазақ эстрадасы жұлдыздарының концертіне айналды. Құрметті көрермен, бейне сюжетті көрдіңіздер, енді біз атап көрсетіп жатырмыз. Байдың асын байғұс қызғанатының керек емес. Біз реті қалай болуы керектігін айтпақпыз бүгін. Енді Мейрамгүл, қазіргі қазақ жастарының үйлену тойына қанша ақша кетеді деп ойлайсың шамамен? Ол енді адамның тұрмыстық жағдайына байланысты, бірақ 1 миллионнан жоғары деп ойлаймын. 1 миллионнан жоғары дейсің ғой. Енді мен сені таң қалдырайын, қазір біздің студияға Бақыт Білдәбек есімді біздің кейіпкеріміз келіп тұр. Бақыт өзінің бақыт құсын қолына қондыру үшін 30 миллион теңге жұмсадым дейді. Рас па, өтірік па, өзінен есте? Кел, Бақыт. Қош келдіңіз. Қалай жағдай? Ассаламу алейкум. Кел. Қош келдіңіз студиямызға. Қош келдіңіз. Қалай, несиесін жауатсың ба тойдың? Енді құдай сақтасын несиеден. Несиеде ешқандай несие алып үйленген жоқпын. Той деген өмірде бір ақ келгеннен кейін барымды шашын. Қашан болған той ол, Бақыт? 2017 күзінде болған той. Иә, не деген ақшалар ол? 30 миллион. Қайда кетті 30 миллион теңге, Бақыт? 30 миллионды есептеңіз. Не деген бюджет? Жай ғана шамамен есептегенде, иә, бір адам басына 20 мың теңгеден. Қайықта болды? Мейрамханада. Қай мейрамхан деген айтып отыр? Жоқ, мейрамханың аты емес, қаланы айтып отыр. Осы Астанада бұл? Нұрсұлтан қаласында. Жақсы, ал. Қанша адам шақырдыңыз дедіңіз, иә? Қанша адам шақырдыңыз? 500 адам шақырдым. Кетті ары қарай. 10 миллион кетті. 10 миллион есептеймін. Енді шамамен
Енді мен есептеп отырмын, сосын ары қарай. Қымбат тамадалар. Тамадаңыз қанша шықты? Қымбат тамада. Кім келді айтшы? Енді мына кісіде мында реклама жасап қойдым. Қанша теңге бердің жақсы? 1,5 миллион жай бердім. 1,5 миллион теңге. Әшін жай бердім. Ары қарай. Жақсы. Енді ол тамада енді құдалығым бар, басқа бар, олар бәрі жеке есептеледі. Құр тойдың өзіне 1,5 миллион тамадаға мен арнай бердім. Жалпы 30 миллион теңге берді. Жалпы көлемінде сошама. Енді бақыт өкініш жоқ па? Ешқандай өкініш жоқ. Үйге алуға болатын еді, жақсы көлік алуға болатын еді. Жұрттардың ойы солай болды негізі. Енді мен өмірімде бір рет келгеннен кейін тойымды дүркіретіп өткізгенде мен өзім қаладым. Бір ақ рет келетін қуаныш дейсің ғой? Иә, бір ақ рет келетін. Енді біреулерде бірнеше рет те болып жатыр, енді абай бол. Құдай сақтасын одан. Сізге осы бюджетті, осы ақшаны ата-анаңыз берді ме, әлде сіздің қалтаңыздан шықты ма? Жоқ. Бұл еңбекпен. Енді 30 миллионның көпсі мен қалтамнан шықты. Көпсі деген қанша болғанда? Мүмкін мысалы. Көпсі болғанда енді шама точно бітқан нақты жоқ, өйткені мен туған туыстарым бар, достарым бар, ағайын көп деген сияқты. Сол жақтан атсалысып, иә. Жаң жақтан атсалысып, бүгінгі өзім менің тойымды керемет өткізуге. Бұл сіздің жеке қалауыңыз ба, әлде ата-анаңыздың, достарыңыздың бәрінің қалтасына бір ауырлық болып, бәрі қиналып, соңғы тиынын жұмсап, ондай болған жоқ па? Жоқ, ондай ешқандай нәрсе болған. Ешқандай қиындық емес. Қыздың қалауы. Қыздың да қалауы емес. Ол өзіміздің, екеуміздің қалауымыз. Менің жағдайым жетті сондайға, содан кейін дүркіреп өткіздім мен. Қыздың қалауы емес, бірақ екеуміздің қалауымыз деп тұр ғой енді. Жақсы, дұрыс қой. Тойды жасадың 2017 жылы, иә? Үй бар ғой. Басында баспанаң бар. Енді шынын айтшы, андай ой болды ма? Бір рет үйленіп отырмын, дүркіреп шақырайын, ел келген көрсін менің қандай жағдайым бар екенін. Не нәрсеге қол жеткізе алатынды көрсін деген ой болды ғой, иә? Бір аны ол да бұрын да болды. Енді дүркіреп менің өзім ең басты дүркіреп өткізген, өйткені мен жағдайым соған жеткеннен кейін дүркіреп өткізгенді мен жүгірдім. Бірақ несие деген нәрсе алған емеспін. Құдай одан сақтасын, несие алмаңыздар негізі, мен айтарым. Жағдайым жеткеннен кейін дүркіреп мен сол суммада өткіздім. Сізге келген қонақтардың кейін тойына бардыңыз ғой енді, иә? Олар да қанша жасады? Енді олар 40 миллионға емес, оларды білмейді екен, бірақ менен де қалыспай жасағандар болды. Бақыт, енді мынаны айтыңызшы, бай байға құяды, сай сайға құяды дейді ғой енді. Ұғы. Сонда сіздің мына екінші жартыңыздың отбасы жалпы, осы тойға келіп, 30 миллиондық тойға келіп, кішкене ұялып қалған жағдайлар болған жоқ па, әлде олар да қалталы жердің? Тең теңімен тезек қабымен дейді ғой негізі. Ол жақтың да жағдайы, біздің де жағдайы. Қыздың тойы болды ма жалпы? Ұзату тойы болды. Ол да сондай деңгейде болды ма? Ұзату тойы болды. Енді қарай, менің жалдағаным шоулар өте көп болды. Иә. Әншілер келді, қымбат асаба, енді ол жақта да шоу болды. Енді ұзату болған екен, көп адам дүркіреп өткізгенді қаламайтын негізі. Сен ең бастысы қыз жақтан оздың ғой, иә? Мен сұрап жатқаным сол ғой. Өзімді айта алмаймын. Сол құдаларды басу үшін, бір өзіңді көрсету үшін болған. Жоқ, ондай мақсат емес, ондай мақсат емес. Менің өзімнің ойым, сол мақсатта өзім ойын дүркіреп өткізу болды. Иә. Жалғыз менің ғана ойым емес, ата-анамды қарсылық келдірген жоқ. Бақыт, енді мынаны айтыңызшы. Ата-анамды осы тойға атсалысты. Енді бақыт, мынаны айтыңызшы, қазір өмір сүріп жатсыздар, иә? Осы отбасылық өмірге сіздің сондай деңгейде той істеуіңіздің қандай да бір әсері болды ма? Мысалы, бақытты болып кетуіңізге, ыдыс-аяқтың сылдырламауына, шаңырақтың биік, керегенің кең болуына кереге кеңейді ма жалпы? Ол негізі бірде бір кішкене болсын, кішкене. Қазір Аллаға шүкір балам бар. Қанша балалар? Қазір бір қызым бар, Айын деген бір қызым бар. Енді әсері болды ма жаңағы той? Енді ол да бір кішкене бір себеп шығар. Мүмкін ұрыс керіс болған кезде мұрсы болмайды, болады ғой, отбасы да болады. Не деп айтасың, ойлан сен, 30 миллион. Ойлан деген жоқ, просто тойды көреміз да. Видеоны, тойды көреміз. Той қалай күшті өтті. Біз кінәламаймыз негізі. Жақсы, біз жаңа осы студияға шақырған Серболат деген жігіт отыр, тағы да қош келдің. Енді асабасың. Мұндай тойлар көп пе бізде өзі? Бар. Негізі тойлар бар. Рәсімен шашқан тергеніңді тойға, жиған тергеніңді тойға шаш дейді ғой атам қазақ. Енді жалпы тойлар бар, ондай үлкен суммада жасайтын, шашылатын. Енді бәсекелестік те бар бұндай жерде. Кейбіреулер расымен ана құдадан қалыспай үйтейік. Енді сендерді андай болмай ма, жақсы келеді ғой. Енді жалпы сен қымбат той алған жақсы көресің ғой тапсырысқа, иә? Енді әрине, бірақ дегенмен де қарапайым. Ағау, апау, неге осынша шасыласыздар? Мына қарапайым болып, мынаны ішін емес, мынаны шақыра қояйық. Қалған ақшаға мынаған жұмсасаңыз. Ондай ақпараттар міндетті түрде ұсынамыз қуаныш иелеріне. Жаңағындай осындай арзан бағаларды береміз, бірақ сол качествода, сол жаңағы неде, сол деңгейде, сол сапада. Кейбір тойларда енді мысалға жаңа сіз айтып жатсыз ғой, қымбатқа шыққан жақсы көресің деп. Негізі ондай асабалар бар, жаңағы 1 миллион сұрайтын асабалар бар жалпы.
бір кешке келіп жүргізіп беруге. Бір миллион берді. Бірақ енді ондай жаңағы... Бір жарым миллион бердім дейді. Иә, бар негізі. Енді мынаны айтыңызшы, Бақыт, иә, сіз жалпы сол ақшаны шашқан кезде, иә, жаңағы әншілерге осындай гүлмен не дейді жаңағы? Безендіруге жұмсадыңыз, иә, мысалы. Бұдан бөлек сіз мазмұндық жағынан назар аудардыңыз ба? Мысалы. Бұл тойда не айтылу керек? Халық келіп осы байлықты ғана көріп кету керек па? Әлде өзіне бір жақсы нәрсе айтып алып кету керек па деген жағынан? Оның бәріне, әр нүктесіне қатты қадағаладық, қатты қарадық. Әр қалай қайыретімен бәрі қалай сөйлеу керек, бәрілігі қаралған нәрсе бұл жерде. Жалғыз мен емес қой, бұл жерде жүгіріп жүрген ата-анам бар, туған достарым бар. Туыстарым көп, мысалы, үйін бастырушылар да бар, бәрілігі атсалысты. Мен өйткені сол деңгейде өткізген қалаған екен, сол деңгейде қаншама ай алдында сол дайындалдық біз. Бақ, енді 30 миллиондық қуаныш қой енді. Қандай бір қазақтың көпшілік келді ғой, көпшілік көргісі келді, келді бұл той деген қазір актерді да әншінде бәрін сол жерден көретін болды ғой ел енді. Театрға бармайды деп ренжиміз, күнде тойда көрсе қайдан барады? Мына нәрсе ғой, қандай ұмытылып бара жатқан, көмеске қалып бара жатқан осы той қуанышты тойлайтын кезде қолданылатын қазақтың салттарын жаңғыртып көрсете алдыңдар? Қазақтың салты әрине беташар бұл жерде. Енді ол барлығы білем, беташар, иә. Ол белгілі, тойбастар жарайды, оны білеміз. Тойбастар, ол тойбастар міндетті түрде кетті. Тойбастардан кейін біздің батамен ел көрген бата көп болды ол жерде. Ең бастысы батамыз көп болды. Жаржармен кірдіңіздер ма? Жаржармен әрине, ол енді менің өзім жеке беташарымды арнайы өзімнің ауылымда жасадым. Сол тойымды Астанада жасадым. Жамбыл Артықбаев деген ағамыз былай жазыпты, иә, мен сізге оқып берсем қазір. Қазіргі тойды атқарып жүргендер совет заманында қалыңдықтың туфлиін ұрлап алып, оған арақ толтырып ішіп жүргендер. Еркектерден қалыспай арақты қырлы стаканмен қылғытатын, екі жағы қосыла горько ащы деп құлақты тұндырып айғайлай салатындар дейді. Яғни қазіргі той постсоветтік кезеңнен қалған дәстүрмен өтіп жатыр дейді. Осындай нәрселер болды ма? Торт жегізу, туфлимен арақ ішу, Құдай сақтасын, туфлимен арақ ішу деген нәрсені, ондай нәрсені көрмедім, естімедім. Бірақ енді әрине тортты ол міндетті түрде болатын нәрсе. Ол болды, иә. Торт болды. Торттың өзі қанша мыңға жалдатын мысалға есептесеңіз. Халал той болды ма? Жоқ. Жақсы, енді Құдай сақтасын. Адеке, естіп отырсыз өзіңіз, иә? 500 адам ішінде. Мам келіп отыр біздің студияда. Енді біз жаңа айтқанда ешкімді күстәніп айыптау ойымызда жоқ. Енді десе де соңғы кезде өзіңіз көріп жүрсіз ғой, қазір онда кейіпкерлеріміз де кеп қалар. Жалпы мынау той жасағанша оның орнына қайырымдылық жасайтын, балалар үйіне баратын, мүгедектерге көмектесетін, аш-жалаңаш азаматтарға тамақ беретін жастарды көбейіп келе жатыр. Енді мына 30 миллион теңгелік тойды сұраққа жатқыза аламыз ба, жоқ па? Енді той жасау манду бамал. Яғни тойдан басқа үйлену тойы бар ғой, соны жасау манду бамал. Одан басқаларының бәрі мубах, яғни басқаларын жасаса да болады, жасамаса да болады, бірақ үйленіп жатқан адам бір үйленіп жатқандығын білдіріп өткені дұрыс. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям заманында сахабалар үйленгенде жаңа құрма мен су қойған, барын қойған кезде осы алдына қойылған нәрсені алып жеп ішіп кете берген екен. Бірақ ондай бір жасаған жақсы. Ал бірақ енді әрине тойды жасаудың негізгі мақсаты, соны айтып өтсеңізші. Әрине, қазір келе жатырмын. Енді тойды ол қуанышыңды көбейсең бөліседі, қайғыны бөлсең азаяды дейді. Сол қуанышым көбейсін деген оймен басқаларды да шақырады. Той жасаса ол жақсы. Бірақ енді әрине фастабикул хайрат, Құранда айтады, жақсылыққа жарысыңдар дейді. Кейбір тойларды көреміз, оларда бір жақсы насихат сөздер айтылады. Кейбір жақсы кісілер айтылып, осы үйленудің қадір қасиеті жайлы, үйленген кісілердің өздері айтпақшы, мына нәрселерді біз ескермеппіз ғой, үйленсек те мына нәрсені ескермеппіз ғой деп сол жерден біраз жақсы насихаттар алып қайтады. Бала шағаның тәрбиесі жайлы жақсы бір тілектер айтылып жатқанда соның арасында қосылады. Соның барлығын отырған адамдар содан насихат алып жатса, бұл бір жақсылыққа көмектесіп жатқан болады да, шариғатқа да бұл дұрыс болады. Ал енді оны босқа шашу болса, әрине жаңағы халал болмады деген сияқты жаңағы ішінде арақтар болса, ол енді әрине ысырап болып есептелінеді. Құранда Алла тағала жеңдер ішіңдер ысырап етпеңдер дейді. Сондықтан нәрсені айтайықшы, ысырап деген сөзді біз өте көп қолданамыз. Қазір мынау діни жаңағы жаққа бет бұрғалы бері жастар да көп қолданады, ысырап, ысырап, ысырап дейміз. Енді ол
арақшу харам деген нәрсе жақсы. Сырап деген ол дүние ақшаға байланысты не ғой? Қаншаға кетті? Босқа кетіп тіреміз ғой. Сыраптың шегі бар ма тойға келгенде? Мына суммадан асса сырап, немесе мынаны мынанша қалса, сырап бұдан аз болса жоқ деген. Біле жүріңізші сыраптың деңгейін өзі. Мысалы, сырап деп мен сізге ең төменгісін айтайын. Қаз мешітте дәретке су алып, дәрет алып жатады ғой. Сарылдатып су ағызып жатқан кезде қанша су босқа ағып жатады. Қолын жуады да, оны қолын қайтадан жуып жатқанда қаншама су ағып кетіп жатады. Қолын жуудан артық су алып жуып жатады. Сол су артық судың өзі ысырап, судың да сұрауы бар деген содан. Мұхаммед пайғамбар айтқан, егер сен өзеннің дәл қасында дәрет алып жатсаң, қасында өзен ағып жатса, сол жерде де дәрет алып жатсаң, суды ысырап етуіңе болмайды. Ол да ысырап болады. Тойдың сырабын айта кетсең. Ал енді ол арғы жақ түсінікті ғой, менің қаражатын. Ал енді қаражатымен бір нәрсе деп, енді сумасын есептеп беретін ондай есеп. Есеп бір адам. Сізге қазір хабарластырған көрермен бар екен, соның ойын тыңдайық алды мен, иә? Алло. Қайырлы күн, тыңдап тұрмыз. Алло. Саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз. Иә. Сіздердің тойы тақырыбындағы жаңағы кішкене пікірімді айта кетсем деп едім. Айтыңыз. Осы тақырып бойынша жаңа бір ағамыз айтып жатыр, тойды жасағысы келсе жасайды, жасағысы келмесе жасамайды деген сияқты. Бірақ ол қазіргі заманда жаңағы бәрі өзін мақтанып жаңағы бәсекелестікке байланысты солай тойды жасап солай мақтанып көрсеткісі келеді ғой. Сондықтан ол жағдайы келсе де келмесе де ол өздеріне бір ұят ретінде қабылдап жасайды, кредит алып жасайды сол сияқты. Сондықтан да мен ол тойға қатты сұрап кеткен негізі қаламаймын. Оның орнына саяхаттаған жақсы деп ойлаймын. Шетелге шығып өзіне пайдалы дұрыс нәрселерді қабылдаған дұрыс па? Өзіңіз тұрмыстасыз ба? Қазіргі 21-ші ғасырда ол бәсекелестіктің арқасы деп білемін мен сол. Жақсы. Сіз өзіңіз тұрмыстасыз ба? Соны айта кетіңізші. Тұрмысқа шықтыңыз ба өзіңіз? Иә. Сіз той жасадыңыз ба? Немесе сіздің жолдасыңыз жақсы. Той жасады ма? Иә. Иә, бізде жасады, бірақ бізде ондай жаңағы ысырап болған жоқ. Бізде өзіміз шағын жаңағыдай. Сіз ойлап қалдыңыз ғой. Демек, сіз өзіңіз ойладыңыз ғой. Қап, осы тойды өткізгенше одан да мысалы Біріккен Араб Әмірлігіне барып келуім керек еді деп ойладыңыз ғой. Мұндай ұсыныс тастадыңыз ба жолдасыңызға? Жоқ, біз шетелге де барлығына барып үлгердік. Мен айтқым келгені жаңағы ысырап жайлы. Қазіргі кезде оны шеттен тыс мысалы кафелердің ішіне, ресторанның ішіне машинамен кіріп, оның өзі артық деп ойлаймын. Жақсы, рахмет. Ойыңыз түсінікті. Мен бір сөз айтайыншы. Айтыңыз. Менің бір досым бар, ресторанның директоры. Бір күні сондай той болып жатыр, енді бүкіл барлық нәрсе бар дейді. Мен жаңағы жерде тойды қарап қадағалап тұрмын, сосын өзіміздің артқы есіктен шығып, анау таза ауа жұтайын деп сыртқа шықсам дейді. Біздің арт жақтан шығатын есіктің қасында қоқыс жәшігі бар еді, соның қасынан бір бала жүгіріп қашты дейді. Артынан бір үлкен апа, мына болған оқиғаны айтып тұрмын. Үлкен апа жүріп кете алмай жатыр дейді. Бетпен ақсаңқ екен, кете алмай жатыр. Қарасам қоқыстан тамақ алып алған екен дейді. Мен мына жерде қандай бай адамдарды көріп отырмын, мына жерде мынандай жағдайды көріп тұрмын. Мен ойым ана кісіге айтқым келіп тұр, сіз ана тастаңыз, мен сізге мынаны таза тамақ алып келейін, ана мусор тастаңыз деп айтайын деп тұрмын, бірақ аузыма келген сөз таста, таста деп отырмын дейді анаған. Сол жерде кейін жаңағы ана апа айтып отыр, балам алып кете берші, ақырын қоқысқа тастап жатқан нәрселерін ғой деп. Сол жерде жаңағы айтылып жатыр да, мына жерде мынандай жағдай, мына жерде мынандай жағдай. Шындығында мен дәл қазір мына мешіттен келе жатырмын. Мешітте бүгіннің өзінде, бүгіннің көзінде екі кісі қандай қиналып тұрған адамдар бар. Жаңағы кісілердің осы жерден өзінің ауылына жетіп алатын ақшасы жоқ. Жеті баласы бар кісі екен. Баласына операция жасау керек. Мен жаңағы кісілерге біз онша көп қаражат тауып бере алмадық. Жамағаттан жинадық, кететін. Сол жерде мешітте отырған ағайыннан. Мысалы сондайларды көрген кезде эх дейсің де, ана жағдайды көр. Сондықтан енді әрине жаңа біз басында әдемі айттыңыз. Байдың байлығын байғұс қызғанды деген сияқты, байдың малын байғұс қызғанды деген сияқты ондай болмайық. Ондай ойым жоқ, бірақ біздің ойлайтынымыз, мешіттің ойлайтыны, мешіттің имамдардың айтатынымыз, кәнекей сондай бір жағдай, сондай бір адамдарға жақсылық жасалса, біз енді күн сайын келіп тұр, соларды көрсек, міне осындай жағдай жасалса деген тілегіміз бар. Біздің студиямызға да дәл сондай кейіпкерлеріміз келіп тұр, бірақ ол кісілерді жарнамадан кейін шақыратын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Мен тойға қарсы адаммын, қарсы адаммын, қарсы адаммын. Қазақтың тойлары қазақтың түбіне жететін нәрсе. Баяғы заман емес, қазіргі заманда алға тұратын проблема ол жастарға пәтер. Біреулер кредитке кіріп атады, өмір жаңағы кредиттен шыға алмай атады. Оның бәріне мен кәдімгідей осы бүкіл дүниемен қарсымын. Ардақты ағайын, міне өздеріңіз көріп отырсыздар, той халықтың қазынасы дейміз, бірақ тойды тым ысырапшыл бір мерекеге айналдыратын жандар да бар деп жатады.
Бүгін біздің студиямызға тағы да жаңа айтып өттім. Ысырапшылдыққа айналдырмай, керісінше қайырымдылыққа жұмсайтын қонақтарымыз келіп тұр екен. Оған дейін бүгін бізге хабарласқан көрерменімізді қоссақ, я? Сәлематсыз ба? Қайырлы күн. Телефон қоңырауын қоссақ. Барша жамағат, ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Бәріңізге сәлем беттік. Мал ысырап жайланыңа отырсыр. Ысырап деген негіз жаңа айтып отыр. Ол не ол деп, немен өлшенеді деп. Ысырапқа өлшем жоқ. Ысырап дегеніміз ол, екі адам, үш адам ішетін тамақты бір адам ішсе. Ысырап дегеніміз ол, қолға құйған суымыз артылып сыртқа төгілсе. Ысырап деген нәрсе ол көріп тұрып, алысқа қарап тұрып, қанағат қылмай, сол ар жағынан да көрсем деп тұрса, ол да ысырап. Ысыраптың шегі жоқ. Ал жалпы енді қарап отырсақ, жалпы қазақ халқы қазір естіп тұрса да естімейді. Әдейі естімейді. Көріп тұрса да көрмедім дейді. Біліп тұрса да ақымақ болдым дейді. Көріп тұрып нанды бәріміз талай көрдік. Көріп тұрып жас қыздар, өспірім аналарымыз, келешек аналарымыз нанды аттап өткен қыздарды көрдік. Асыра сілтеп қазір әдемі сөйлегісі келеді. Жақсы. Сіз қарсысыз ба өзіңіз? Мына қазір енді айтып жаңа бір қыз айтып, той жасағанша одан қайта сол ақшаға мен шетелге барып келейін дейді. Иә. Одан қайта неге сол той жасағанша сол ақшаны қазір қаншама жастар үйдің пәтердің мәселесімен қазір ажырасып жатыр. Yeah. Ажырасуға бірде бір үлкен сылтау баспанасыз жағдай. Не істеу керек енді ол сонда? Кредит аппарат соның арты, жоқшылық аппарат соның арты, айғай шу ұрысқа апарат. Одан қайта сол тойдың ақшасын ағайындар жандарын ашып тұрса, екі жастың бақытын тілеп тұрсаңдар, үй әперіңдер. Қазіргі нағыз жетіліп бір бірімізді қолдайтын заман ғой. Жақсы. Рахмет сізге. Жақсы. Сау болыңыз. Қаржы болсын. Түсінікті. Жақсы, ойыңыз түсінікті. Көп рахмет. Иә, расында да тойға кетер қаржыны қайырымдылыққа жұмсаған жұп келіп тұр екен біздің бүгін студиямызға. Дидар Сатпаев және Лаура Мұхтарқызы. Қош келдіңіздер, төрлетіңіздер. Тез келейік, иә. Екеуіңіз үйленіп алғаннан кейін асықпайды екенсіздер, иә. Ассалаумағалейкум. Қош келдіңіздер. Жағдайларыңыз қалай? Көңіл күйлеріңіз жақсы ма? Ал, төрлетіңіздер. Алда кейін жаңа аңдатпаңызды жасадық қой сізге. Иә. Иә, енді жағдайын жасаған, жаңағы жастардың жағдайына, жоқ жітіктері көмектескен деді. Қандай айырмашылық болды өзгелерден? 30 миллиондық тойдан сіздерде? Қайырымдылық, кішкентай балаларға наоборот жақсылық сыйладық. Жақсы, осы әңгімені сіздерге арналған бейнематериал бар, иә? Бейнематериалдан кейін жалғастырсақ. Мүмкіндік болса, редакторларымыз экранға берсе. Дидар Сатпаев пен Лаура Жүнісбекова астатөк той жасауды жөн көрмейтін жұптардың қатарында. Ұлан Асыр тойға арналған қаражатты қайырымдылыққа жұмсаған. Өздер үшін ең маңызды күні олар мүмкіндігі шектеулі балаларды қуантуды қалапты. Қазақпыз ғой, қазақ деген тойды дүркіреп жасайды ғой. Осында кішігірім тойға кәдімгідей ренжісіп білдірді. Неге бізді шақырмадың деп. 200-300 адамға той жасап, ол қаражатты оған жұмсағанша, осында қайырымдылыққа жұмсаған артық деп. Өйткені екеміз кредитсіз, зато үйге жұмсаған дұрыс. Ертең күні бір жерге қыдырып қайтсақ та жақсы болады. Ал оны елдер көп адамдар таниды. Бәленбай миллион ақша алып, кредит қалып, сүйінген ажырасып батырды. Және ондай семьялық ақша жетіспейді ғой, содан ұрыс жанжал болады. Сондай де көргеннен кейін осындай шешімге келдім. Қайырымдылық жасаған дұрыс. Жастардың неке қиған күнінде Дидар балаларға таэквондо әдістерін үйретіп, тәжірибесімен бөлісті. Аквагрим, тәтті шай, барлығы да балалардың риясыз көңілі үшін. Бір қызығы, жас жұбайлар тойға дейін де қайырымдылықпен жиі айналысқан. Біз коррекциялық мектеп-интернатты біраздан бері білеміз. Әкімшілік те, балалар да бізді көптен таниды. Мен аптасына бір-екі рет оларға барып, сурет өнерін жүргізетінмін. Ал Дидар спортқа баулиды. Біз осылай таныстық. Бұл балалар бізге ерекше ыстық болғандықтан отбасылық қуанышымызды олармен бөлісеміз деп шештік. Қазірде аптасына екі рет балаларға барып, бірге уақыт өткіземіз. Ал неке қию рәсімін тойлауға келсек, Дидар мен Лаураның тойы тек 30 адамға арналған шағын мереке болды. Дидар енді расында үлгі алатын ақ дүние екен, бірақ алдымен мына нәрсені сұрай кеткім келіп тұр. Сен енді әр сөзіңді айтып отырсың, несие алып той жасау дұрыс емес, сонымен ажырасып жатқандар бар, басқа дейсің. Несие алмай, бірақ қомақты ақшаға той жасауға болады дейсің ғой демек. Ол әркімнің қалтасында ақшаға байланысты. Жақсы, енді қайырымдылыққа қанша кетті шамамен? Онша көп кеткен жоқ. Көп кеткен жоқ. Тойларыңыз?
тойларда көп кеткен жоқ. Ренжіген ағайынды қайттыңыз енді? Ой, біз шақырмадың ғой деп. Жоқ, оны түсінді ғой енді, түсінеді. Осындай біз қайырымдылықпен айналысып жүргенімізге біраз болды. Ол тойдың мәселесі емес, одан да оның алдында біз киім-кешек апарамыз, тамақ апарамыз көп балаларға. Аға, қанша уақыт болды осы үйлену той болғалы? Қарашада болды алдыңғы жылы. А, бір жылдың көлемі ғой енді, иә? Бір жыл болған. Жарты жыл болды. Жарты жыл болды. Бұл ой қайдан келді сіздерге? Лаура қазақша сөйлеп үйренді ма? Енді сізбен бір шаңырақта ғой. Иә, оны сұрайын деп атқаным, себебі Лаура сұрап жатқаным, иә, оны. Мынау қазіргі қыздар, иә, ақ көйлек киюді аңсайды. Өйткені бір рет болатын бір шарада өзіңнің жеке шараңда оның үстіне, иә, ақ көйлек киіп, әдемі болып жүру, қалыңдық болу былайша айтқан кезде, осы арман болмады ма сізде? Ну, наверное, каждый, да. Қалай құрбандыққа шалдыңыз осы арманды? Ол киді ғой көйлек. Көйлек киді, той болды ғой басы. Жаңағы 30 адамның басқаша болды, иә. 30 адамның арасында кидіңіз. Я хочу сказать, что не в этом же счастье заключается. Семейно, именно в этом белом платье, фате, и тогда можно справить шикарную свадьбу, и семья может разрушиться в любой момент. Бақытты болмауы мүмкін. Микрофонға айтсаңыз, айбет деңізге. Самое главное, что мы с супругом друг друга поняли, это наше обоюдное желание было. Жақсы енді, бақыт деген ақ көйлекте емес деп айтып жатсыз ғой. Ал енді естідіңіз, оғандай жасағаннан көрі қайынлы жасаған дұрыс қой дейді, сіз неге өйтпедіңіз дейміз ғой. Енді сіздер солай ойлайсыздар, мен енді 30 миллионға той жасап, тойлағанмен мен қайырымдылық жасамайды деп ойламаңыздар. Мен әрдайым қайырымдылықта жүретін адаммын, өзім ішпеймін, шекпейтін адаммын, мұсылманмын, әлхамдулилла. Енді бұл жерде мен, мысалы, біздің жағдайымыз бар екен, көпшілік туған туыстар біледі, ағайын достар біледі, басқа да жандар біледі, мысалы, кейде көмектер соғыс білетіндер бар бізге. Біз қолымыз үшін береміз, көмектесеміз. Бізде енді кішкене таныс бар дегендей, таныс бар дегендей, сондықтан кішкене таныс арқылы документтерін дұрыстап береміз, болмаса ақшалай ондай әйтеуір қол босырып отыр деп ойлама дейсің. Ондай көп болады. Мен өзім жағдайымды көрсе, неге тойда жасамасқа, қайырымдылық та көрсетпеске дейсің ғой. Менің басымда ондай жағдай көп болып тұрады. Бізге дәл осы пікірді мен асаба һәм теле жүргізуші Дәулет Бижанов келіп отыр екен. Әке, қош келдіңіз студияға. Қош көрдік. Көзәйнек киіп алыпсыз. Бұл көзәйнек Қайрат Нұртастан бұрын киілген көзәйнек. Дәулет, енді былай ғой, мәселе, естіп отырсың. Біздің қоғамда жалпы өзің білесің, өзің той басқарасың, елдің ортасында жүрсің. Расынан да осылай дүркіретіп той жасаса, жағдай жетіп тұрсың. Бір қағытып қалуға, қатты айтуға, ескертіп айтуға дайын тұрады да. Неге өйткенше, неге бұлай жасамадың деп. Бұл неден шыққан дүние және тойды дүркіретіп жасаған дұрыс па сеніңше? Дұрыс. Дұрыс. Мен ойлаймын, егер сенің жағдайың келіп тұрса, сен бәленбай адамның тойына барған болсаң кезінде, олар да солай жасаған болса, сен мүмкіндігің болып тұрса, егер сенің тойыңа бола шаңырағында біреу жылап атпаса, енді түсінем, сен дүркіретіп той жасап атсың, ағайын туысыңда мына жақта мәселе көп. Ол кезде сен енді қарайлайсың жан жағыңа. Ал шын мәнінде сенің жағдайың жетіп тұрса, жүрегің қалап тұрса, сүйгенің онда қалап тұрса, неге жасамасқа? А егер сен хабарласқан көрерменге не айтасың? Ағамыз айтты ғой, үйткенше шетелге барғанша да тіпті өзге жастар бар, мен ойлаймын, соларға неге ақша бермейді? Нартай досым, былай ғой, мен көшеде біреу балдармен жүріп қаламыз, көрісіп қаламыз, бір қымбат көлікті көріп, бір ішінде жас бала кетіп баратса, немесе қыз бала кетіп баратса, біздің қазақтың пікірін ондай алып берген ғой біреу. Кім біледі, өзі алған шығар. Немесе оның әкесі кезінде ұйықтамаған шығар. Ұйықтамай жұмыс істеген. Мейлі әкесі еңбек етпесе де атасы шығар. Бірақ түбінде біреу еңбек еткен. Ол баласы үшін, енді қазақ болмасын, басқа ұлтты алып қараңыз. Ол да бала үшін еңбек етуге дайын. Сол сияқты мен әркім қателікті біреуден іздеуге болмайды. Әркім өзінен той жасай алмай ма, шамасы келмей ма, шамасы келгенше жасасын. Ал байлығы жетіп тұрса, досы көп болып жатса, біздің менің туған жерім Шымкент. Шымкентте енді сіздерге енді ойбай айтайын деп өзім Шымкентше бастайын, иә. Бізде тойдың анау ресторандарда отыратын орындықтар көптеген бағдарламалардың орындығынан қымбат. Әрбір адамның отыратын. Массаж не дейсіз ғой? Иә. Жоқ, енді ондай емес. Бірақ мен айтам, жаңа айтып жатыр ағамыз, той кезінде жасалған ол жақсы деп. Баяғыда қазақтар 30 күн ойын, 40 күн тойын жасаған. Енді қазір қысқарып, 29 күн, 28 күн қысқарып, бірақ күн болып қалды. Соның өзін жасай алмасаң, соның өзін қызға неге қызғанасыздар дейсіз. Бірақ енді мен кейде бізге, мысалы, мен енді тікелей жаңағы той жасайтын адамдармен сөйлеспеймін, маған қызық жастармен кездескен. Мен айтамын, мына номерді керек емес ау сенің тойыңның тақырыбына, мен сенің ақшаңды қызғанбаймын. Егер қатты көңілің ұнап жатса, алайық. Бірақ тойдың
өзінің бір көркемділігі болсын. Және соңғы кезде мен ойлаймын, тойдың өзі рухани жаңғыру. Жастар табысып жатса, құдалар құшақтасып жатса, келген адам жақсы тілек айтып жатса, көптен көрмеген ағайынды көріп жатсаң, бұл қуаныш қой, иә. Бірақ келіспеймін әрине көп тамадалармен. Үлкен апаны аунатып билеп, біреуге прикол ұстап. Жоқ, ол жерде дәстүр байқалу керек, мәдениет байқалу керек. Сосын кейбір тойларда түсінбеймін, үлкен кісілер жастардың көзінше мен сенің баяғыдан деген сөздерді түсінбеймін. Баланың барлығын бәріміз білеміз. Сен жақсы тойдың ортасында жүрген азамат, рухани жаңғыру деп айтып қалсың ғой, жаңғырған жақсы бәрімізге де. Сен қазақтың қандай салтын жаңғырттың тойда? Ол енді той иесіне байланысты. Мен көбінесе мына тортты да қолдай бермеймін, досым. Себебі торттан бөлек келін шай құюы да мүмкін. Мен соны айтамын. Мүмкін келін ортаға шайнекпен, самаурынмен, самаурын болмаса да әдемі ыдыспен шай берсе екен. Біздің тойда менің келіншегім қымыз әкеліп, қымыз берді. Иә, ол да мүмкін, бірақ мен қымыз бердім. Бағана сұрап едім, енді еске түсті ғой деймін. Жоқ, мына қазақтан екен еске түсіп барды. Мен қымыз бердім мен кілді. Дұрыс, ол да дұрыс, әрине. Тікелей қазақтың салт дәстүрін дамытатын орталықта жұмыс жасамаймын. Менің бар ойымнан келгені, қолымнан келгені, мен той иелерімен бөлісіп отырамын ойымды. Аға, мына жер артық болады. Мына жер кішкене қуып кеткендік болады. Мынан кішкене жұқалайық та, есесіне мынандай керемет дәстүрмен айтатын. Жақсы, Дәулет, ол түсінікті. Я, сіздің айтқан ойыңыз. Мен ешкімге қарсы шықпаймын болды. Иә, бірақ қараңызшы, мұның сыртында жаңа сіз айттыңыз ғой, ағамызда айтты, той істеген дұрыс деді. Бірақ мұның сыртында біз көріп жүрген әсіресе ауылдық жерде, иә, тіпті қызметі болмаса, жұмысы болмаса да, ақшасы болмаса да, мүмкіндігінше қарызданып, қауғаланып, әсіресе несие алып той жасап жатқан азаматтар көп. Кейін осының нәтижесі ұрыс керіс жанжал, тіпті отбасы шаңырақтың бұзылуына алып келеді. Осы қаншалықты дұрыс? Жалпы несиеге той жасау қаншалықты дұрыс? Жалпы шариғатта несие алу шариғатта дұрыс емес. Сендерге сауда ету халал етілді де, бірақ жаңағы риба, осы өсімқорлық, сүтқорлық ол харам етілді дейді. Сондықтан шариғатта дұрыс емес. Ал енді қуанышыңды бөлісу деп жаңа басында біз айттық. Әрине жаңа байдың малын бай қызғанды болмауымыз керек. Егер шамасы келіп жатса, той жасауға да, жаңағы қайырымдықты жасауға да шамасы келеді, шетелге қыдыруға да шамасы келеді, үй алуға да барлық жағдай келіп тұрса, жасасын, бірақ сонда да тағы өтініш қыламыз. Мына тойдың ішінде де тамақ жерге төгіліп, қанша нан аяқ асты болып жатқандарын көріп жатқаннан кейін, ысырапшылыққа соған өзіміз жол бермесек деген тілегіміз бар. Әдекен, мына нәрсені айта кеткім келіп тұр, айып етпес, уақыт шектеулі ғой. Мархабат Байғұт ағамызды білесіздер, жазушы. Сол кісі былай дейді осыған қатысты. 100 жыл жаугершілікті бастан кештік дейді қазақ. Үзіліссіз, үздіксіз соғысты. Қалмақпен, жоңғармен, сосын отарлаушылар келді. Сөйтіп жүргенде шіркін-ай той көреміз бе деп армандадық. Шіркін-ай той жасаймыз ба деп аңсар қылдық. Мінекей бұл соның нәтижесі дейді біздің тойға құмарлығымыз. Енді келісетін адам бар, бұған келіспейтін адам бар. Енді мінекей жаныңызда той ұйымдастыру орталығының азаматы отыр. Қош келдіңіз. Сіз басшысыз, иә? Енді айтып жатырмыз, ақшаны айттық, анау қаражат, мынау қаражат сізге келеді. Сіз Нұр-Сұлтан қаласындасыз. Осы елорданың азаматтары қанша бюджет құрайды өзі тойға, үйленуге? Қанша ақша жібереді? Енді біздің орталыққа әртүрлі азаматтар келеді. Орта есеппен. Ең қымбаты, ең арзаны қанша болады? Ең арзаны 600 мыңнан басталады. Ең қымбаты 10 15 миллионға дейін барады. 15 миллионға дейін барады. Оның ішінде не кіргізіп үлгересіз? Оның ішінде жаңағы шоу бағдарлама, асабадан бастап қазақ эстрада жұлдыздары барлығы соның ішіне кіреді. Несиеге той жасайтындар бар ма енді сол кісілер? Енді ол кісілерден біз несиеге, сіз несиеге жасап жатсыз ба деп сұрамаймыз, бірақ енді неге сұрамайсыздар? Сіздер жандарыңыз ашпайсыз ба? Біздің тарапымыздан ол сұрақ енді артық шығар деп ойлаймын өзім. Себебі біздің бюджеті кеп тұр ғой бізге. Бізге бірақ бізде райдер бар ғой былай, иә? Иә, райдер бар, иә. Дәулет Бижановтың райдерінің қанша теңге? Дәулет Бижановтың өзі айтсын, өйткені бұл жерде. Сіз айта кетсеңізші енді. Сіз бұл айтқан тырнақшаның ішінде сатасыз ғой бұларды. Той иесіне. Сатасы несі? Иә, тойдың тілімен айтқанда саудалайсыз дегеніңе шүкір. Жақсы, енді Дәулет Бижановтың тойдағы алатын ақысы 2 миллион теңгенің шамасы деп естіп қалдым. Оның ішіне не кіреді, не кірмейді, не үйретеді ол. Жарнамадан соң ары қарай тарқатып айтамыз. Иә. Тойға қарсы адаммын, қарсы адаммын. Қазақтың тойлары қазақтың түбіне жететін нәрсе. Баяғы заман емес, қазіргі заманда алға тұратын проблема ол жастарға пәтер. Біреулер кредитке кіріп атады, өмір жаңағы кредиттен шыға алмай атады. Оның бәріне мен кәдімгідей осы бүкіл дүниемен қарсымын. Иә, құрметті көрермен, енді бағдарламамыз басталғалы тойға қатысты дүниені естіп жатсыздар. Той десе қу бас домалайды деген қазақта сөз бар, ол енді бейнелі сөз еді, бірақ арасында
кей қубастарын домалап қалған көріп атырмын. Той жасайым деп қарызданып, қауғаланып, тойға қарсым демейміз, бірақ қалай жасау керек? Сырап қарынбау үшін не істеу керек? Немесе оған кететін қаражатты өз пайдаңа жарату деген дүние бар мінекей. Дәл сонда біздің кейіпкеріміз келіп тұр, той жасаудың орнына сол қаржыға пәтер алып алдым дейді. Бағдаулет Шаймарданов, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Мына гүлден аттай берейін мен. Ассаламу алейкум. Жағдайыңыз қалай? Бағдаулет, көрдіңіз. Сіз қалай жұмсадыңыз, сонымен пәтер алыпсыз. Үйлендіңіз ғой? Иә, үйлендім. Үйленбей тұрып алып қойды екен деп едім пәтерді. Аха, содан үйлендім. Бір жылдан жақын уақыт болды қазір. Үйленгеннен кейін осы қазір мен айтып жатыр ғой, 30 миллион жұмсадым, анша доллар жұмсадым, анша доллар жұмсадым деп. Солардың орнына менің ойымша барынша керегіңе жаратқан дұрыс сияқты. Сіздің қалыңдығыңыз қалай қарады жалпы? Сіз айтқан кезде, біз мен той жасамайтын болдым, ренжіме деп айтқан кезде қалай қарады? Бұл екеуміздің арадағы жаңа келісім бойынша жасалған дүние. Ол да жаңағы айтады ғой, қазақта Құдайға қараған адам дейді ғой. Сол сияқты ысырапшылдықта жаңағы ақшаны, қаражатты, дүниені бос шашқанды көп ұнатпайды. Жалпы айтқанда ақшаға өте қатты адам десек те болады. Бюджеттігіміз ұстайды қатты болғанда. Енді үйдің отағасы болғандықтан мен ұстаймын. Сен ұстайсың, бірақ оқсын. Бір сұрақ қойсам болады ма? Иә, қойыңыз. Жалпы менде алла жазса осы жаз айында үйленбекші ойым бар. Енді менде де мысалға тойға жұмсаған ақшаны пәтерге пәтер алған дұрыс жалпы. Енді сіз әулетіңіздің туыстарын мысалға, иә, жаңағы әкелеріңіздің бауырлары бар, мысалы аналарыңыздың бауырлары, әулетіңізді қалай таныстырасыз, қалай болады сол мақсат? Бұл мәселе бізде болды, той болды. Той болған жоқ жаңаға. Болды ма, болмады ма? Болған жоқ жаңаға. Қонақ болды деп отырмын да жақсы. Құдалық болды деп. Құдалық болды. Иә, құдалық болды. Неке қию рәсімі болды ма? Болды. Аха, сол жерде бір-бірімен танысты. Құдалар жағы, иә? Құдалар жағы келді. Жаңағы жарымның ата-анасының алдынан қазақтың дәстүрі бойынша өттік. Одан кейін кішігірім жаңағы ең жақын деген ағайын туыстың басын жинап, бір 15-20 адамның басын қосып, кішігірім қонақты жасады. Бұл жаңа үйде болған жағдай. Енді мынаны мәселені айтыңызшы. Жаңа сіз баспана сатып алып отырсыз ғой. Біз сіздің қаржыңызды есептейін деп отырған жоқпыз, бірақ дегенмен, иә, бұл қаржыны баспана алуға сіз өзіңіз, жаңа жолдасыңыз екеуіңіз еңбектен таптыңыздар ма, әлде ата-аналарыңыздың тойға бір берген қаржысы ма, сыйлығы? Бұл жерде екі жақ тараптан да болды. Иә. Ата-анамның да көмегі болған жоқ деп айтпаймын. Болды. Ал қыз жақтың ата-анасының болмаса, қыздың өзінің деген сияқты? Жоқ, бұл жерде жұбайымды араластырмауға тырыстым. Өйткені, иә. Қыз ұзату болды ма? Жоқ, бұл жерде тек қана жақын туыстарды жинап, қонақ жасап берді. Қалың малын дәстүр бойынша беріп. Жақсы, былай ғой енді. Бәке, айтып отырсыз ғой, жақсы, 30 миллионға той жасауды қолдамайын, басқа деп отырсыз ғой. Сіздікі енді өзіңіздің әлеуметтік, тұрмыстық қажеттілігіңізді өтеу үшін болды. Үй жоқ болды, үй алу керек болды. Үйіңіз болған кезде, бірінші мейманыңыз, көлігіңіз болған кезде жасар ма едіңіз? Балаңызға, мысалы, балаңызға, болашақта балаңызға той жасап беріңіз. Негізі, қазіргі таңда әлде той жасау керек емес деген пікірдесің ба? Осыны білгім келіп отыр. Той жасау керек емес деген пікірді ұстанғым келеді. Өйткені қазір көрпеңе қарап көсілетін жағдайға жеттік. Өйткені бет алды қаражатты шашып, жаңағы дүркіреген той жасап, оның өзі ары кетсе жақсы айталық бір күн тойы болды, екінші күн жаңағы тағы да бір қалған қонақтар шақырды делік, бас аяғы үш күн делік. Жоқ, тойға келген адамдар мынандай не конверт алып келеді. Білмесеңдерге сынды. Жоқ, ол сыйлықтар, сыйлықтан бөлек дүние ғой, ол сыйлық деген енді біз жақта мысалы ол қарасу бір жағынан. Бір жағынан сыйлау, құрметтеу, бір жағынан есеп. Өзіміз де алып барамыз. Өз-өзін жабады дейсің ғой. Өз-өзін жабады. Жаңа 30 миллиондық той өз-өзін жапты ма? Енді 30 миллионға келгендер де сондай қалтамен келген шығар, енді қалталы азаматтар шығар деген ғой. 15 миллион 428 мың теңге. Ал енді сөйтіп несие алатын кісілерге қалай қарайсыздар? Мысалы, ертең тойдан түседі дейді де, соған есеп жасап несие алады. Ал егер одан түспей қалса ше? Онда не істеу керек? Несиеге енді үзілді-кесілді қарсы болу керек несиеге. Мен қалжыңдап кейде айтам. Иә. Осы үйленетіндерге арнап агентство ашу керек, досым. Тыңдап менің ойымды бағалашы, дұрыс па, дұрыс емес па, өзің айтарсың. Yeah. Агентство ашасын, мәселен, Нартай отырады. Үйленетін жастар келді. Қанша керек?
олар айтады, бізге 5 миллион, жарайды 10 миллион керек. 10 миллион қанша айға? Бір жылға. Жарайды, маңдар бір жылдан кейін өтемі қайтпаса, әйелімді алып қоямыз біздің агентство. Бісмілля. Енді мен сізден сұрағым келіп отыр. Айтамыз, несие дейміз, несиеге жасайтындар көп. Тойды оны жасырмайды, несиеге жасайтын адам өте көп. Тіпті бізде алынатын несиелерін, банктер беретін несиелерін 54% мақсатсыз деді. Ол жаңағы той жасауға, киім алуға, телефон алуға, басқа-басқа нәрсе. Сіз шыныңызды айтыңызшы, жақсы, сізге несие алдым деп ешкім келмейді ғой. Бірақ сіз барынша өздеріңізге көп ақша түсу үшін тойдың келетін меймандарды, асаба, әнші басқасы қымбатыраққа сатуға тырысасыздар ғой, ешкім жағдайына қарасып қалмайсыз ғой? Жоқ, жағдайына әлбетте қараймыз, себебі енді келіп отқан адам жағдайына қарау керек. Қалай анықтайсың жағдай, несиесін сұрамайсың? Енді өздері жағдайын айтып отатын адамдар келеді, жағдайын айтады, балам бізге осындай-осындай суммаға той жасап беріңіздерші деп. Соған қарап біз жаңа шоу бағдарлама құрамыз, соған қарап асабаны береміз. Мысалы 100 мыңға шығатын асабалар бар, жаңа айтып аттық қой, 5 миллионға шығатын асабалар да бар деп. Соған қатысты клиенттің сұранысы бойынша. Түсіндік. Енді мен сізден сұрағым келіп отыр. Той жасау қарсымын дедім ғой. Енді бірақ сіз қарсы болғанмен той жасалмай қалмайды. Дүркіреген миллион тойлар жасалмай қалмайды. Мынау көршілес біздің Өзбекстанда, одан кейін Тәжікстанда тойға 130 адамнан артық шақыруға болмайды. Арнайы комиссия бар. Бас-басына келіп санайды. Асып кететін болса, салық та салады. Айыппұл да төлейді. Осындай енгізуді қолдайсың ба біздің елде? Өте дұрыс. Қаншадан мен шектер едің сен? Оларда 130 жақсы. Енді білмеймін, мен той жасаған күннің өзінде қазір енді туыс тере берсең көп қой. Сондықтан да бір негізі ең жақын деген адамның санаған кезде бір 50 ары кетсе 60 болуы мүмкін. Сонда сізге көпшіл болған ұнамай ма? Жоқ, ол мәселе той болған кезде. Мәселені Нартайдың бағдарламасында бөлек айтайық. Жоқ, мен сұраққа жауап берейін. Бұл жерде той жасаумен туысқандардың арасы кәдімгідей бір жақын араласып, бір ажырамастай болып кетпейді. Бұл күнделікті тіршілікте араласу арқылы, күнделікті тіршілікте бір-бірін қолдау арқылы, бір-бірінен араласу арқылы болатын дүние. Сондықтан араласып жүріп, сол тойға шақырмай қойсаң, ыңғайсыз ғой. Мысалы, сен екеуміз қарсыласамыз да, сен тұрасың да айтасың, кешірші, шақырамайын дейсің. Мен жағдай болды. Мен енді жаңа құдалық болды деп жаттым. Жаңа жарымның ата-анасы үйге келді. Жаңағы ең алдымен қалың малын төлеп, ата-анамен таныстыру арқылы жаңа салт-жоралғылар болғаннан кейін келін шай деген дүние бар, иә? Келін шайда енді келінді көруге немесе жаңағы құтты болсын айтуға келген адамдарға ілтипатын білдіріп, кез келген сәлемінде салып жаңағы керек дүниелерін жасап берді. Соның ішінде кірді дейсің ғой. Иә, осы мәселеге қатысты сіздің де айтар ойыңыз бар еді ғой. Жалпы енді ол кезде білеміз ғой, той жаңа 30 күн ойын деп жатсың, той деп жатсың, иә? Ол кезде ауыл-ауыл боп бөлек-бөлек тұрған. Оның арасы атпен жүргеннің өзінде 3-4 күн жүретін жерлер, шалғайдағы жатқан қазақтар бір-бірімен осы тойда кездескен, иә? Ал енді қазір біз қалалық жерде тұрамыз. Онсыз да араласпайтын туыстарымызды той жасамай қойып, мүлдем араласпай шақырмасақ, онда біздің туыстық қарым-қатынасымызға бұл қайта нұқсан келтірмей ма деген бір ой келіп отыр. Енді мен ойлаймын, жалпы Мұхаммед пайғамбардың жалпы хадистерінің түпкі мазмұны мына бір хадиске келіп тіреледі. Әр іс ниетке байланысты дейді. Осы тойды не үшін істеліп жатыр? Ниетке байланысты. Егер мақтангершілік үшін болатын болса, не болмаса қазіргі кезде біреулер бар, мен бір сондай той жасайын, анау жүрген адамдардың іші ашып қалсыншы маған деген сияқты сондайлар бір жаман ой болса, ол тойдың өзінің мәнісі де, ол той өзі қызықты өтпейді, ол шариғатта да дұрыс емес. Ал енді бұрынғы кездердегі тойлар 30 күн тойын, 40 күн тойын деген сияқты, 30 күн ойын, 40 күн тойын болғанда, ол шалғайда жатқан ағайындармен туыстық қарым-қатынасын жалғай түсейін, жаңалайын, көп болды көріспегелі деген сияқты, мына наурыз тойлары сияқты ғып бір той жасаған. Бірақ ол тойда әрине тағы да айтамыз, ысырап кешілік болмау керек. Енді анау нан табанның астында қалып, кеше бір фейсбукта да жүр ғой жаңа суреттер, адамдар тойдың артынан алып жатыр, ер кісілердің өздері нанды басып ана жердегі тойдың жаңағы тамақтарын алып жатқан шығып жатыр. Сондай сияқты ысырап кешілік болмаса екен. Ысырап болмасын дейміз. Дәл осы ойымызды жарнамадан соң жалғастыра қояйық. Бізде қазір бізде жарнама. Құрметті көрермен, экраннан алыстамаңыз. Мен тойға қарсы адаммын. Қазақтың тойлары қазақтың түбіне жететін нәрсе. Баяғы заман емес, қазіргі заманда алға тұратын проблема ол жастарға пәтер.
біреулер кредитке кіріп атады, өмір жаңағы кредиттен шыға алмай атады. Оның бәріне мен кәдімгідей осы бүкіл дүниемен қарсымын. Жақсы, құрметті көрермен, енді мынау аңдатпаның айналғанына үш рет көріп алдыңыздар. Ағамыз айтады, мен тойға қарсымын, тойға қарсымын, тойға қарсымын дейді ғой. Неге қарсы кей адамдар тойға, Дәулет? Не үшін? Жақсы, несиені алып тастайықшы, несиеге той жасау дұрыс емес, жақсы білдік. Сенің жаңа халал ойыңды білдік. Енді неге қарсы адамдар той дегенге? Тойдан беті қайтып қалған ғой өзің. Не үшін? Қалай ол беті қайтып қалу деген қалай тойдан? Ол қуаныш емес пе? Кезінде төбелесіп қалған, өліп таяқ жеп қалған себеп көп қой. Бір минут. Негізі мен айтар едім, тойдың бірінші кезекте халал өткені әдемі. Ішпей, ешкім жаңағы ойлашы, кейбір тойларға мен айтпай ақ қояйын, құда мас болып қалған жағдайда, құдағи мас болып қалған жағдайда ондай бар. Төрде тұрған қызының ұялғанын көргем. Мен өзім көңілшең адаммын да, мен ұялып кетемін. Официантқа бүйтіп байқатпай қарасаң, официант ұялып тұрады, ше, сондай жағдайлар болады. Ол ұят. Біріншіден халал болған әдемі. Екіншіден ысырап деп айтып жатырмыз ғой. Бірақ ол жерде тойдың да өзіндік бір мағынасы болған дұрыс. Мысалы, мен қалар едім, анау отбасылық достармен араласатын, немесе алыс жақын жаңа әріптестерін коллектив дейміз ғой, шақырған кезде ер жеткен бозбала ұлдарын, қыздарын алып барған жақсы. Ана тойда тұрған жастарды көргенде оларда да ішінде бір ниет пайда болады. Өйткені қазақта мақал бар, бір қыз тұрмыс құрса, қалған 40 қыз сол туралы түс көреді. Ал анау ер жеткен ұлын алып барса, қызын алып барса, кішкене шабыт оянбай ма? Инстаграмға қарағанда, басқа да әлеуметтік желіге қарағанда. Сол жерде өзара танысады, кішкене билейді, халал болып жатса, таныстырып жатса, баласын көзінше әкесі аунап құлап жатпаса, атасы бата бере алмай, халал тойлар жүргізесің бе? Халал тойлар жүргізесің бе? Мазмұнды той болса. О, халал тойға бағам едәуір арзандайды. Дәулет, енді қараш, жаңа осы бағдарламадан Нартай досыңыз айтып қалды, иә? Сіздің сұрайтын бағаңыз 2 миллион теңгенің көлемінде екен, иә? Біз бақытқа таңғалмай ақ қояйық, неге 30 миллион теңгеге той жасады деп. Сіз егер оның 30 миллионын 2 миллион сіз алатын болсаңыз, мысалы, иә? Мен ойлаймын, осы тойдың қазіргі халықтың осы тыраштанып, несиеге басын ұрып былайша айтқан кезде, иә? Қарызданып, қауғаланып жатқанына өнер адамдарының кінәсі бар. Себебі қазір әлеуметтік желінің дамып тұрған кезі және өнер адамдарының барлығы тойға барғанын салады. Олардың құны ұшып тұр. Мысалы, сіздің құныңыз 2 миллион теңгеге. Неге? Енді қараңызшы, сіз ойламайсыз ба, бір жауапкершілікті аласыздар ма, сіздер осы мойындарыңызға аласыздар ма? Осы бағам менің өте қымбат. Мен осы халықтың несиеге кіруіне бір себепкер болып жатырмын деп ойламайсыз ба? Осы ақшаға тұрған ба, жоқ па деген. Сіздер 2 миллион теңгеге не бере аласыздар жалпы? 2 миллион теңгеге бір кеште не бере аламын деп ойлайсыз сіз халыққа, мысалы? Сіздің пікіріңіз. Бере аламын, қуаныш бере аламын, күлкі бере аламын. Қараңыз, енді қараңыз. Мен ғой 6 сағат жүремін. 10 минут, 10 минут. Иә, дауысы жоқ, фонограммамен айтатын әншілер. 10 минутта 3 миллион алатын да бар. Ол бір. Иә. Енді салыстыруға келмейді. Енді қараңыз. Мен ол жерге кейде бір өзім бармаймын. Сіз тойда той иелері әуреленіп, ай ана пакет қайда, анау қайда деп жүрмейді. Екі әдемі киінген бір ұл бір қыз барады. Өзара өздерінің әдемі жаңағы рация дейді ғой, өзара сөйлеседі. Сосын менің арнайы би тобым бар. Ол би топты алып барам. Олар би топ қысқа киініп, немесе біреуді аунатып не істемейді. Олар халықпен жұмыс жасаған ыңғайлы. Міне солай. Және қайталап айтамын, мен үнемі 2 миллионға шықпаймын. Өйткені мен қазір, иә, үнемі 2 миллионға шығайын десем, әкем шай ішіп отқан жерінен бүйтіп қарайды маған. Қайда оның бәрі қайда кетіп жатыр деп. Сол себепті бұл арнайы барған жерлер болған. Дәкең, мысалы, дұрсайда, бұл кісілерден телевидениеде жүрген адамдар ғой. Енді телевидениеде жүргендердің, мысалы, сіз сияқты жүргізушілердің бағасы әлдеқайда жоғары болады, жай асабаларға қарағанда. Бірақ жай асабалар былай билетіп, аунатып, неше түрлі ойын ойнатқанымен бұл телевидениеде жүргендер енді қарапайым ойындар ойнататын. Мен және жақсы, енді біз енді бағамызды абыройымызды ақшамен өлшемей қой. Әдеке сізден сұрағым келіп отыр, халал той деген нәрсе шығып қалды. Осы тойда арақ шарап құйып өткізеді ғой, өткізетіндер бар енді. Олардың ертеңгі бақытына, бағына, екі жастың бақыт бағына сол өткізген тойдағы арақ шарап, ішілген, құсылған дүниелердің бәрі кері әсер етуі мүмкін бе? Жалпы негізінде мынау зәмзәм суы бар ғой, Меккеден келген зәмзәм суы. Соны алып, оны жаңағы, жалпы су ішетін болсаңыз отырып ішесіз ғой, ал зәмзәм суын алып келген кезде Меккеден тұрып, құбылаға қарап дұға етіп, яғни ішіңізден Алла тағаланың тілегі айтып, сөйтіп ішіледі.
енді қазір кезде оны жаман сумен араластырып алды да солай істеп жатыр. Оның қайдағы дұғасы қабыл болсын. Пайғамбарымыздың мынандай бір хадисі бар. Бір кісі бар дейді, жегені арам, ішкені арам. Жүрген жері ұстағанның бәрі арам, үсті басының бәрі шаң тозан, яғни күнәға әбден былыққа батқан адам. Сөйтіп, е Құдай, е Құдай деп дұға етеді. Оның дұғасы қайдан қабыл болсын дейді. Қолына арақты ұстап алып, ана жерде одан алдын қанша ішті, қанша жаман сөздерді айтты, қанша жаман нәрселерді болды, артынан тілек айтып жатыр. Ол қайдағы ол? Қайдағы тілек қабыл болсын? Ол ысырап болып, ол жерде бір жаман нәрселер болып жатқаннан кейін, ол кері әсерін тигізу әбден мүмкін. Сондықтан Алла сақтасын. Енді екі жас, тоқтаңыз. Екі жасқа кері, мен сөзім соңын айтып алайын. Құранда айтады: "Уәла тазиру уәзиру уәзиру ұхра". Біреудің істеген күнәсі басқа біреуге соның арқаламайды дейді. Мына екі жас ол жаман ой жоқ. Отырды, ата-анасы ананы істеп жатыр. Бірақ мына екі жасқа оның ата-анасы өздері күнәһар болып жатыр. Жаңағы харам нәрсе істеп жатқан жоқ. Мына балалар оны істейін деген жоқ қой. Сондықтан мына балалар солардың арағы үшін бақытсыз болады, ертең үйтіп қалады, бүйтіп қалады деген сөзден аулақ болсын. Ондай сөз айтуға болмайды. Жақсы, рахмет. Дидар, енді сізден сұрағым келіп тұр. Жаңа айттыңыз ғой, өзіміз ойландық, толғандық, осы қайырымдылық жасайық деп шештік дедіңіз. Сіздің сол кешке келген, сол дүниені көргендер, үлгі алғандар бар ма? Той жасамайықшы тек қайырымдылық дегендер. Той біткеннен кейін көп достарымыз келіп айтты, осылай істейік деп. Біздің тематика да басқаша болды. Андай көп не болған жоқ. Кәдімгі ойындар болды кішігірім. Венчание дейді ғой, андай тұрып, сол жерде некеміз қиылды. Сіздер қызыққан жоқсыздар, анау әншіне келейін, мынау тамадына келейін, басқа жоқ, тамада дос бала болды. Өнер жұмысына келейін дегендей болған жоқ. Дос бала кеп, өзі жүргіздік. Өңірге байланысты сияқты. Дос, өзіңіздің досыңыз ба, сонда сіздің досыңыз кеп жүргізді, иә? Дос болғанда бірге араласамыз, ол телевизияда да жұмыс істейді, иә. Иә, ол кәдімгі әшейін шоу жүргізеді, кәдімгі жай. Иә, иә. Бізде ондай не болған жоқ, кәдімгі там бәленбай адамға жасайтын. Бізде ондай өзіміз шештік, осындай кішігірім жасайықшы деп. Көрейік қалай болады деп. Бірақ некелеріңіз қиылды дедіңіз. Некемізді қидық, бәрін өтті, беташар болды, алдынан өтті, құдағылар танысты бәрі. Дей, Ұлан Асыр тойдан басқаның бәрі болды. Ақша да жетеді оған бәленбай миллионның тойына жасауға. Ниет қой. Әркім қалай ниеттенеді. Иә, ниеттенеді. Бізді шақырған азамат ұмытып кете бермейікші. Сізден сұрағым келіп тұр. Қазақта керемет сөз бар. Ас аттынікі, той тондынікі дейді де, көрпеңе қарай көсіл деген дүние. Бірақ енді айттық қой жаңа, несиеге басқаға жасап жатқан адамдар бар. Оның ішінде Мейрамгүл сұрап отыр, шынымен де 2 миллионға не бере аласыңдар? Өнер адамдар қыруар ақша келгенде не бере алады, не көрсетеді, не істейді ол жерде дейді ғой. Енді былай айтайын, сіз елмен жұмыс істеп жүрсіз ғой, тойға басқаға барасыз. Біздің қазақ, біздің халық, біздің ел жұрт неге құмар соларды тойдан көргенге? Мен оларды әкеле алдым деген сөз бе? Ақшасы жетпей тұрса да қарыздан қауаланып әлде не болды? Енді жаңада екі мәселе болды ғой, той жасау. Бірінші, мысалы, бәсекелестік болады. Екінші, өз әулеттің. Мысалы, көрмеген қонақтар бар. Осы жұлдызды жақынан көрсе, қандай бір марқайып қалады. Иә, дұрыс па? Жаңағы бәсекелестік концерт көріп кеткендей болады екен. Иә, ондай да бар, ондай да бар негізі. Ал енді жаңа сіз айтып отырсыз, 2 миллионға не бере аласыз деп. Жұмыстардың барлығы осы кісілерде. Осы кісілер қанша неше 5 сағаттан артық ортада тұрып, пәленбай адамның көңілінен шығу, ана адамның көңілін табу. Ауылдың халқы көреді көбінде. Ол кісілердің айлық жалақысы 40 мыңнан басталады негізі. Ол ең былай ортада. Енді бір минут. Ол кісілер қазір көріп ойлап отыр, бір минут, бір минут. Жаңағы жұлдыздарды шақырып жатқан кісілер, жұлдыздарды шақырып жатқан кісілер, 2 миллионға той жасап жатқан кісілер, олардың жағдайлары жоқ деп ойламаймын. Олар мысалға кредитке алып, осы кісілер шақырып отыр деп ойламаймын. Ондайлар кісілердің жағдайлары бар болғаннан кейін барып, осылар шақырып отыр. Ал кредит кредит алып, мысалға 15 миллионға кредит алып, тамада жалдап, той жасап, бишілер шақырып отсаңыз, онда сіздің қалай айтсам болады деп. Қазір киім мен тамақ та өте өте дұрыс емес жағдай мен тойды. Сізден мына нәрсені сұрайыншы, 30 миллиондық тойдың егесі, иә, бүгін енді тақырыптың сізге тақылеттесіп алып қалды ғой. Қазір біздің әлеуметтік желідегі парақшаларымызға жазып жатыр, жаңа көріп отырсыз, экранға да шығып жатыр, көзіңіз жетіп оқып отырсыз ба? Барлығы қолдамайды. Бұл не деген сұра? Бұл масқара. Неге бұны жасайды? Неге мұндай дүние жасайды? Жаңа сұрақпен өзі мағыналас дүние. Неге дейсіз? Неге елдің пікірі олай сізге? Сіздің тойыңызға. Енді менің тойым болғаннан кейін бұндай пікір сын келді маған да. Ол менің жағдайым. Түсіне алдыңыз ба? Неге олар өйтеді? Неге олар? Мен кейде сұраймын, ол тойды сіз неге құптамадыңыз мен тойымды? Неге олай? Мен жағдайым жетіп тұр ғой деген сұрақтарды мен қойдым оларға. Сіздің жағдайыңыз мүмкін олардың жағдайлары мен деңгейіме жетпейтін шығар. Мүмкін менің тойыма қызығатын шығар. Сосын кейбірлерінде көре алмаушылық болды.
сен не бүйттің, сен неге бүйттің, былай саған істесе болатын еді ғой, зачем так, ана мына дегендер болды. Мен айттым, менің қалауым, менің тойым. Өмірде бір-ақ рет келді ма, тойым жасаймын. Сол нақты менде, басқа ешірсе айта алмаймын. 30 миллион, мына 40 миллион, 50 мың, ол менің өмірімде не қатысы бар оның? Қызғаныштан болды ма? Қызғанышты болды ма? Арада бірақ кейбір діни жағынан да айтқанда түсіндірді. Ол жағынан енді мен енді жалғыз мен 30 миллион кетті дегенде мен үйде тығылып отырған жоқпын ғой. Мен қайырымдылықта істеп жатырмын, басқада жұмысымда істеп жатырмын, бүкіл бәрінде істеп жатырмын. Енді бүкіл жағдай жасап жатырмын. Тойға да үлгеріңіздер, қайырымдылық жасап та үлгеріңіздер. Мынаны айтыңыздар, жаңағы мәселеге қайтайын алып келейін деп отырмыз, иә? Аузы қисық болса да байдың баласы сөйлесін дейді. Қазір бізде байлар кімдер? Олар әншілер. Олар осы тойға шығатын асабалар, иә? Өйткені халықтың бәрі қанша қарызданса да, несиеге алса да, әйтеуір жиған тергенін соларға беріп жатыр. Беріп жатыр, олар байып жатыр және тұлғаға айналып жатыр. Осы беріп жатқан кісілерді алып жатқан кісілер аяй ма? Мысалы, енді бір мен жауап берейін, бір минут, бір минут. Жауап кешіпті, сізге жауап енді жалпы тойдың әртүрлі жағдайда жасалатындары бар. Той иелерімен кездескен кезде сұраймыз, қандай енді мөлшерде той жасайсыздар? Прям қатты жағдайлар болмай жатса, бірнеше той мен тегін жүргізіп бердім. Техникамды өзім алып бардым. Аппаратура дейді ғой. Аппаратура, видеокамера барлығын. Ондай тойлар бар. Ол сіздің туысқандарыңыздың тойы емес пе? Жоқ, туысқандардың мүлдем танымайтын кісілер. Бірнеше тойлар болды. Көмектестім дейсің ғой. Иә. Той орталығына да, сосын жаңағы көріп отқан тамадалар болса да, сондай енді қазаққа кішкене көмек ретінде жағдайы болмай жатқан кісілерге тегін той жасап кейінге қалдыра тұрайық. Қазақ айтады, оң қолымның бергенін сол қолым көрмесін. Қазір бізге хабарласқан көрермен бар, соны тыңдап, одан соң кезек жарнамаға шығамыз. Алло. Қайырлы күн, тыңдап тұрмас. Алло. Үзіліп кетті, жақсы, біз қазір онда жарнама көріп алайық, одан соң қайтадан хабарласқан елмен сөйлесерміз. Сіздердің тағы қызу-қызу пікірлеріңізді тыңдармыз, жарай ма? Қазір бізде жарнама. Жарнама көрейікші. Е, құрметті көрермен, тойды қалай жасау керек? Сырап деген нәрсені осыны енді бір сағаттың көлемі қойып талқылап отқанымызға, мына 40 кісі бір жақ, 40 кісі бір жақ деген аулақ, біз десе екі түрлі пікір бар. Осы бір сағаттың ішінде кім не түйді екен деген ой ғой, енді дұрыс нәрсені түйсе білсе деген ой біздікі теледидар арқылы. Мына жерде бізге Азамат және Әсемгүл деген екі жас келіп тұр. Осы тамызда бұйырса тойлары болады екен. Сол кісілердің өзінен сұрақшы, қалай болады, не істемекші, халал жасай ма, харам жасай ма, 2 миллионға шақыра ма, 100 мыңға шақыра ма, сабаны не істейді екен? Келіңіздер екі жас. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Қарағанды қаласынан арнайы ат артып келіп отыр. Бүгін біздің студиямызға ат артып. Түрлетіңіздер. Енді бағаналы бері өздеріңіз көрдіңіздер, тыңдадыңыздар, біраз алқа болды, иә, студиямызда. Міне, кейіпкерлер отыр. 30 миллионға тойын жасаған, баспана сатып алған, сіздерге дейін кейіпкерлер болды. Қайсы дұрыс? Қайырымдылыққа жұмсаған. Қайсы дұрыс? Не ой түйдіңіздер? Той бәрі болайын деп тұр ғой, енді тамызда келсін, болды ғой. Иә, Алла қаласа, сол тойды тамызға ұйымдастырайық деп отырмыз, Алла бұйыртса. Енді бүгінгі таңда тойдың әртүрлісі бар ғой. Шамасы жететіні бар, жетпейтіні бар. Енді 2 миллионға мысалы тамада шақыруды ойласақ, бір жағынан ауыл адамдарына қиын әрине. 2 миллионға бір тамада шақырғанша тойдың өзін атқаруға болады да. Иә, дұрыс айтасыз. Қарап отырсаңыз. 2 миллион теңгеге атқаруға болады әрине. Ал қайырымдылық қоры болса, ол жағынан көмектесуге де болады. Егер исламда айтылғанда, егер өзіңнен артылса, өзгеге көмектес. Ол жағы енді қайырымдылық қорына жұмсауға да болады. Енді жақсы, былай айтайықшы онда, мына мәселені айтайықшы, енді байыппен айтып отырсыз ғой әзір, жақсы. Енді мына естідіңіз, мына жерде жігіттер айтады жаңа, енді оның ішіне кіретін де нәрселер бар, айтатын да нәрсе бар, көрсететін де дүниеміз бар дейді өзі. Тойға арзанға бармайтын азаматтар отыр ғой бір қапталда. Мұндай азаматтарды шақырар ма едің? Егер қалта көтерсең деген шақырмасқа. Қалта көтерсең? Қалта. Мәселе ақшада. Ал енді сіз дұрыс па айтылып жатқан әңгімеңіз? Мен ойымша дұрыс. Сіздер не дейсіздер? Дұрыс емес дейді. Айта кетсем ғой. Менің ойымша дұрыс емес деп ойлайтын адам, дұрыс емес деп ойлайтын адам дұрыс емес ойламайды. Ол өзінше дұрыс емес деп шешті ма? Ол өзінше дұрыс. Дұрыс деп ойлай ма? Жаңылтпаш қылдың ғой сен бәрі. Ол дұрыс деп ойлайды. Жалпы бір кісіден сұраған ғой, 120-ға дейін қалай жасап жүрсіз, ешкімге қарсы шықпағанмын деп. Өтірік айтпаңызшы, дұрыс айтасың дегендей ғой. Мен ешкімге қарсы шықпаймын. Және ал енді жаңағыдай шектеу енгізуге қалай қарайсың? Шектеу енді бауырым мен. Ана жақта 130 адам екен, бұл сайтта 60 адам былай бітті. Жоқ, заң жүзінде қазір негізі
сенің ол той жайында заңы алаңдайтын саясаткерді де көріп тұрған жоқпын қазір. Басқа дүниелер бар. Шымкент қаласының әкімі жақында мынандай нәрсені енгізгелі жатыр, иә? Кәдімгі тойханалар, жаңа өзіңіз айтып өткен Шымкенттің әйгілі тойханалары салықтарын жасырады екен. Олар 500 адамға, 500 адамдық тойларды өткізеді екен ай сайын, иә, там 30-ға жуық, 20-ға жуық тойды өткізеді екен. Бірақ, мүлдем салығын кішкентай қылып көрсетеді екен өзінің пайдасын. Міне, сол себепті олар қазір осының бәрін есептеп, қанша адам келді, адам басына қанша адам болды, соның бәрін есепке алып, онда әкімдікі дұрыс. Онда әкімдікі дұрыс. Өйткені салықтан үш күн қашпау керек. Сіздер салық төлейсіздер ма енді? Мен ба? Жеке өз басыңыз. Егер мемлекет барлығы толық қолға алып, және не үшін төлейтініңізді? Мәселен қараңыз. Қатысы бар бұл жерде. Сіздің жеке жауапкершілік. Кімге төлеймін онда салықты? Сіздің жеке кәсіпкер деген тіркеу қағаз. Жоқ, Дәулет, мына мәселе қара. Бізде қызмет етеміз осы жерде, иә? Бізде қызмет етеміз. Бізде 10%-ымызды мемлекетке төлейміз. Қараңыз. Сен ертең ол бейнетіңнің зейнетін көретін кез қарттығыңның кепілдігі ғой ол. Қартқа дейін мен кім біледі, бармыз ба, жоқпыз ба, бірақ барғанда да бере ма, бермей ме ол ақшаны, бір жағынан тағы ойланасың. Сенімді емессің ғой, сен де, мен де. Ол бір. Мен сенімдімін, елдің болашағына сенімдімін. Беріп атқан салығым, тоқта, беріп атқан салығым, мен тойға бара жатам кейбір жолдарда. Yeah. Ана тойға аман есен жетсім екен деп барам ана жолдардан. Асығып, иә. Жолға айда. Деп айта берсек дүние көп, бірақ енді айта алмаймын. Кейіпкерден. Сәлеметсіздер ме? Біз бағаналы бері осыны талдап жатырмыз. Той болсын ба, әлде болмасын ба деген нәрсені. Қалай болсын деп жатырмыз, болмасын демейміз. Көпсі айтып жатыр ғой, басқа қалаға қыдырайық, немесе жаңа қайырымдылық қор жасайық деген. Осы жөнінде айтқым келген, ол негізі жаңа Дәулет аға айтқандай, ол өңірлерге де байланысты сияқты. Өйткені бізде, мен өзім оңтүстіктің өңірінен, Қызылордадан, бізде той болмаса, мына нәрсе болады, басқаша айтқанда өсек кетіп қалады да. Ой, ол онда той болмады және де олардың немесе нашар қыз жаңағы отбасының жағдайы жоқ, яғни отбасы жағдайы жоқ, балаға барған екен. Сол жақтан той болмады дейді. Ал қайырымдылық болып жатса онда. Енді мынадай нәрселер бар екен. Осы тойды қалай жасайды? Қайда жасайды? Құдадан ұят болып қалмайды ма? Әуір қонақтардан ұят болып қалмайды ма деп, иә? Иә, ондай мәселелер бізде мысалы болады. Бізге келетін қонақтар мысалға дайын күйінде барлығын қалайды. Мысалға рестораннан бастап, асабадан бастап, тағы да басқа залды безендіру. Сіз жарнамалап қоймадыңыз ғой. Нартайдан жарнамалап сезіңдер бар ма? Ондай адамдар бар. Ондай адамдар бар. Мысалы, бізге ұятты қонақтар келеді, ел ағалары келеді, бізге осындай ресторан таңдап беріңізші деп. Жаңа мына кісілерді айтып жатыр, асабалар мен 2 миллионға алмаушы едім деп жатыр. Мысалы, бір клиенттерге көрсетесің, 500 мың асабасы неге арзан дейді мысалы. Мысалға сондай клиенттер де болады мысалға. Қазір ауылдың халқы көріп отырса бізді жылап отырған. Жоқ, мынандай ғой. 500 мың теңге неге арзан дегенге. Мейрамхан, мынандай ғой. Той болған дұрыс. Тойдың болғаннан болатыс қызық деп те бекер айтпайды. Әркім көрпесіне қарап. Әркім өзіне қарап. Және бұл жерде ер жігітке байланысты. Мәселен, менің әлі өзім үйленген жоқпын. Алла жаса биылға жоспар құрып жатырмыз. Бірақ ұзату жақты ойлап жатырмыз. Жігітсің ба? Жігіт болсаң қызыңа да болашақ жарың ғой. Ол сенің Алладан берген аманатың ғой, оған көмектес. Жігітсің ғой. Жұмыс істе, ұйықтама. Сосын біреу қымбат көлік мінсе, оны көре алмаймыз, ол қымбат көлік ысырап шығар. Оны айттым. Өз темелі. Иә, қараңыз енді да, тойды беріп атса, тойды да көре алмайтын болдық пе? Кім қалай той жасай алады? Ниеті ағамыз айтпақшы дұрыс болса, ол жасалу керек. Ол біздің Дәулетен, сіздер жаңа қыруар ақшалығымен өнер саласында жүрсіздер. Сіздерде өнерден құралақан емессіздер. Көпен ағамыз бар ғой. Иә. Ол кісі былай дейді. Мен асабалықтан үзілді кесілді бас тарттым. Неге? Сен асаба болып жүрсең, өзіңнің жанрыңнан айырылып қаласың. Сосын жаныңнан безіп кетесің. Өзі көже қуғаннан кейін көркем дүние өледі ғой. Асабалардың көбісі көже қуғандар. Көженің қамы, көңілдің қамы емес дейді. Бұған не дейсің? Енді қараңыз. Таза, тек қана мөлдір шығармашылықпен айналысайын десем, маған кешім сұраймын. Ондай тойдан табатындай ақшаны маған басқа арналар немесе басқа нелер бермейді. Ал бер деп айтсаң, ой мынау жастайынан мастанған. Мүмкін мықты маман болсаң көбірек төлер ме еді? Жоқ, мықты мамандық емес қой әңгіме. Неге мықты режиссер тапып бермейді? Неге қысқаша айтқан кезде, иә? Бұл бизнес, дұрыс, мен келісемін сіздермен. Бұл сіздер үшін бизнес. Бірақ сіздің жеке кәсіпкер деген куәлігіңіз бар ма және сіз салық төлейсіз ба? Дәулет айтты, енді кәсіпкер ретінде тіркелмеген екен салық төлемейді, иә. 500 мыңнан жоғары, 500 мыңнан жоғары болып жатсам, мен міндетті түрде ең бірінші мақсат соны қолға алатын едім. 500 мыңнан жоғары деген жоқ, қанша тапсаң да төлеу керек. Негізі, қанша тапса да төлеу керек. 20 мың теңгеге пол жуатын кісілерде салық төлейді.
Салық, салық жалпы енді өзіміздің иә жұмыс. Зейнетақы төлейді 2000 теңге. Заңды түрде тіркелген жұмыста әрине бізде салық төлейміз. Рахмет құрметті біздің сарапшылар. Той жасайық, бірақ ретін білейік дейміз тағы. Енді мінекей біздің студияға келген болашақ шаңырақ, күйеу жігіт, келін тағы да қош келдіңдер. Енді сіздердің осы біздің көрермендерге ұсынар бір әкелген байғазыларыңыз бар екен, иә? Естейік, құлақ түрейік, қанекей. Ой, бір. Бүгін отырайық. Айналайын қарағым, алтыным аяй, ақ жүзіңді көргенде балқыдым аяй. Күн мен айын біреудің еғылайын ай, қарсы алдым ба күлімдеп сен тұрғандай. Күміс құмған ай, отта тұрған ай, айналайын көзіңнен ашып жұмған ай. Шек жаттарым ай, бек жаттарым ай, шек жат болды бауылыма кеп жатқаның ай. Ай болмаса аспанда адасады ай, көтермесең көңілді кір басады ай. Жақсылардың көңілі алтын сандық ай, кілт болмаса сандықты кім ашады ай. Күміс құмған ай, отта тұрған ай.